Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат, студияда Шерхан Шамбулла. Қыс мезгілінде жолды уақытылы тазалмағаны үшін жауапты мамандар жазаға тартылып жатыр. Бір ғана Ақмола облысында 21 қызметкерге қатысты әкімшілік хаттама толтырылған. Заң бұзушылықтар сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастамасымен жүзеге асып отырған сапалы жол адалдық алаңы жобасы аясында анықталды. Жалпы жолдардың сапасын тексеру мақсатында жоба әкімшілігі қоғамдық бірлестіктермен 180-ден астам жол учаскесін тексерген. Нәтижесінде 400-ден астам сапасы жұмыс анықталып, бүгінге дейін ақаулардың 80% жойылған. Жобалық кеңсе әкімшілігі жолдарды қабылдау ережесін өзгерту керек деп отыр. Ең бірінші сұрақ әкімдікте қаражатты толық игеру болып табылады. Олар өздері жаңа орталық анықталған бұзушылықтарды олар ескермейді. Сол үшін бұл мүдделік қақтығысын біз қазір жойғымыз келеді. Сол үшін арнайы ұсыныс дайындадық агенттікпен бірлесіп. Енді бұл жылы осы жылы арнайы жаңа өзгертулер енгіземіз деп ойлаймыз заңға. Президенттік жастар кадрлық резервінің алғашқы өкілдерінің бірі Қызылжар өңірінде іске кірісті. Асқар Баймұқанов облыстық ішкі саясат басқармасы басшысының орынбасары. Осыған дейін жастармен жұмыс істеп келсе, енді күрделі де жауапты қызметке тағайындалды. Бастысы, ел сенім артқан 300 жас кадрдың қатарына табылғаным мен үшін мәртебе. Сондықтан жауапкершілігі мол жұмыстан қашпаймын деп отыр. Тестирование, которое было нужно для прохождения в кадровый резерв. Кадрлық резервке өту барысындағы тестілеу өте күрделі, бірақ қызық болды. Кейін ең прогрессивті инновациялық технологиялар қолданылғанын білдік. Бұл топқа 300 азаматтың қатарына өту әрине мәртебе, бірақ ең басысы жауапкершілік жүктейді. Ел үшін, қоғам үшін аянбаймыз. Артылған сенімді ақтауға тырысамыз әрине. Павлодардағы Қазақстан электролиз зауытында 30 жастағы жұмысшы мерт болды. Ол 12 метр биіктіктен құлап кеткен. Түнгі ауысым операторы шамамен таңғы сағат 6-лар шамасында қайтыс болды. Әзірге оның не себепті жоғарға көтерілгені белгісіз. Айта кету керек, өңірдің өндіріс ошақтарында соңғы жылдары жазатайым оқиғалар жиілеп кетті. Өткен жылы 120-ға жуық деректер келген. Бұл жолы жұмыс беруші оқыс оқиға жөнінде құзырлы мекемелерге бірден хабар берген. Бізге жұмыс берушіні хабар түскеннен кейін, біз жедел жазатайым оқиға орнына бардық. Сонымен жазатайым оқиғаның орнын қарап, қазіргі таңда тергеу ұйымдастырылды. Тергеу барысында құжаттар барлығы жиналып жатыр. Біз жазатайым оқиға барған кезде жұмыскердің беті жауып жатты, қайтыс болып кетті. Шахан бірер хабары, Түркияда жолаушылар ұшағы қонар сәтте жолдан тайып, 3 адам қаза тапты. Жараланғандардың саны 179-ға жетіп отыр. Оқиға Стамбулдың Сабиха Гекчен әуежайында сәрсенбі күні болды. Бортта жалпы 183 адам болған, алтауы экипаж мүшелері. Pegasus Airlines компаниясының лайнері су жолға қатты қонып, үшке бөлініп қалған. Boeing 737 ұшағы елдің батысындағы Измир провинциясынан ұшып келгенде ауа райы қолайсыз болып, жаңбыр жауып, қатты жел соғып тұр. Жараланғандар дереу жақын маңдағы ауруханаларға жеткізілді. Қазір апатқа байланысты тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Қытайда коронавирус құрбандарының саны 563-ке жетті. Осылайша соңғы тәуліктің өзінде одан тағы 73 адам қайтыс болған. Жұмбақ инфекцияны жұқтырғандар 28 мыңнан асып кетті. Солардың 4 мыңдайының жағдайы ауыр. Ал бұл вирус әлемнің 31 еліне тарап үлгерген. Қазір дүние жүзі мемлекеттері эпидемияның ошағына айналған Ухань қаласы мен Хубэй провинциясынан азаматтарын көшіріп жатыр. Сонымен қатар ондаған ел Қытайға әуе рейстерін доғарған. Коронавирус 90 айында пайда болды. Содан бері емі жоқ ауруға қарсы вакцина әлі табылған жоқ. АҚШ президенті Дональд Трамп отставкаға кетпейтін болды. Себебі Сенат оны ақтап алғандықтан импичмент жүзеге аспан. Бұған дейін демократтар Ақ үй басшысына Украинаға қысым көрсетіп, билігін асыра пайдаланды және Конгресстің жұмысына кедергі жасады деген екі айып таққан еді. Алайда республикалықтар бақылауындағы сенаторлардың 48-і бірінші бап бойынша Трампты кінәлі деп таныса, 52-сі оның заң бұзғанын жоққа шығарған. Екінші бап бойынша да дауыс беру нәтижесі осы шамалас. Мен Трамп өзіне тағылған кінәлерді мойындаған емес. Әлеуметтік зерттеулерге қарағанда қазір қарапайым америкалықтардың 50,2% оны биліктен кетіруді қолдап отырса, 45% мемлекет жетекшісін отставкаға жіберуге қарсы.
Жамбыл облысында пилоттық жобаға ілінген еңбек ұжымдары көктемгі дала жұмыстарына дайын. Тың бастамамен ауыл аймақтан құрылған кооперативтерге 200-ге жоқ су жаңа ауыл шаруашылығы техникасы берілді. Жоба арқылы техникалы болған жұрт енді көктем басталысымен іске кірсе. Қуанышқа кенелген шаруалармен осы өңірдегі тілшіміз Сәбит Әлдебай сұхбаттасты. Жаңа жобаны сәтті бастап жұмысын жолға қойған ұжымдардың бірі Сәт кооперативі. Құрамына Бесағаш пен Түрксіб ауылдарынан мыңнан аса үйенген. Жұрт былтырдан бері жұмыс жоспарын нақтылап қойған. Тиімді игерілмей жатқан жер телімдері анықталып зерделенді. Енді міне көптен күткен техникада жетті. Ал жігіттер, іске сәт, міне істеген ісіміздің жемісін көрейік. Алла қаласа, бұйырса, мына жаңа техникаға мініп оталдырып айдап көрсетейін сендерге. Рахмет. Механизатор Муртаза Абдрахманов бастапқыда жобаның өміршеңдігіне күмәнмен қарағандардың бірі. Еңбек адамы техника мәселесі тез арада шешіледі деп ойламадым дейді. Бүгінде көктемгі дала жұмыстарына қажетті техниканы алып, ауылына қуанып қайтып барады. Енді ауылымызға барып қызмет етуіміз керек, жерімізді айдауымыз керек, игеруіміз керек, бала шағамызды бағып, бағамызды табуымыз керек. Ең бір бізге пайдалы нәрсесі уақытылы берілді бұл. Көктем айы. Март айы басталады, жер айда егін егу дегенге бізге өте қолайлы болды бұл. Бес бақыттан тұратын пилоттық жоба өңірдегі 11 ауылдық округте жүзеге асырылып жатыр. Жалпы саны 50 мыңға тарта халық қамтылған. Жуырда жоба аясында 6 миллиард теңгеге 40 мың бас мал мен құс сатып алынбақ. Жаңа техниканың көмегімен жұрт төрт түлікке жемшөп әзірлейді. Бұл көліктерді бірінші кезекте жергілікті жердегі кооперативтерге мүше ауыл тұрғындары пайдаланады. Жерін айдау әйтпесе себу мәселесі болатын болса, кооператив басшысына барады, өзінің сұранысын береді, соның кейін кооператив басшылары сол аулаға өзінің техникасын жібереді. Бұдан бөлек кооператив осы ауыл іргесіне егетін тұқымдардың, көкөністің тұқымы, немесе арпа, басқа қылша тұқымдары болатын болса, сол тұқымдардың бәрін кооператив өздері сатып алып келіп, ауыл тұрғындары ешқайда барып іздеп жатпайды оны. Кооператив өздеріне сатып алып келеді де, әр ауыл тұрғынының жеріне байланысты, жерінің көлеміне байланысты тұқымын беріп отырады. Мемлекет ауыл тұрғындарын материалдық техникалық жағынан қамтамасыз етті. Енді кезек шаруада. Мүмкіндікті тиімді пайдаланса, тұрғындардың табысы артып қана қоймай, өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына еселі үлес қосады. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы. Еліміздегі барлық мектепте өзін өзі тану, махаббат пен шығармашылық педагогика сатты 10 күндік дәрістер басталды. Ал осы сабақты өзгеше өткізудің тәсілін алматылық педагогтар іске асыруда. Мәселен, олар өнерлі оқушылардың қолынан шыққан дүниелерді көрмеге қойып, спорттық жарыстар мен концерттік бағдарламаларды өткізіп жатыр. Шәкірттер мейірімділік пен адамгершілік, ата-ананы қадірлеу және өзге де тәрбиелік маңызы бар тақырыптарда шығарма жазып, өлеңдер оқып, өзара бақ сынауға кірісті. Мұғалімдердің сөзінше, мұндай тағылымды шара өскелең ұрпаққа өнегелі өсиет айтып, рухани адамгершілік қабілеттерін арттыру үшін қажет. Көбінесе ол мейірімділік, жүректегі жылылық, енді адамдардың бойында мейірімділікті оятуға қатысты. Түрлі іс-шаралар өткізіліп жатыр. Егер де жүрегімізде жылылық нұрын ұялатып, жан-жағымызға шуақ шашып жүретін болсақ, өміріміз қуанышқа толы болады. Қызылжардағы Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушылары Абайдың 175 жылдығына ерекше атап өтті. Шәкірттер өздері оқыған шығармалардан алған әсері негізінде түрлі тәтті тоқаш пісірді. Екі жыл қатарынан өткізіліп жатқан бұл шарада 14 команда бақ сынады. Тәтті кітап фестивалінен әріптесім Сағындық Сәбитұлы баяндайды. Айрықша байқаудағы ең үлкен тәтті тоқаш осы. Қабдыш Жұмаділовтің сәйгүліктер кітабының мұқабасы бейнеленген торт, салмағы 11 келі. Ереше бойынша негізінен бізде 20 минут берілген. Сол біз осы 20 минуттың түгелдей тортты әсем безендіруге жұмсадық. Біз жеңеміз деген ойдамыз. Өзіме деген күшті әсер алдым. Ұйымдастырушылардың айтуынша бұл байқаудың маңыздылығы сол балаларды кітап оқуға баулу. Яғни оқушы тағамды пісірмес бұрын сол туындының мазмұнымен танысып алуы тиіс. Бүгін Назарбаев зияткерлік мектебінде ұлы ақынымыз Абай Құнанбайұлының 175 жыл болуына байланысты тәтті кітап фестивалі өтуде. Бұл кітап оқушыларды, кураторлар қауымын, ата-аналарды және де мұғалімдерді біріктіру мақсатында жүргізіліп жатыр. Негізі бұл жоба балаларды кітап оқуға, кітапты құрметтеуге және де берілген шығармалардың кітаптың қасиетін түсінуге арналған. Балалардың ұшқыр қиялы мен ептілігі сыналған сайыс викториналық сұрақ жауаппен аяқталды. Сәйгүліктерді бейнелеп көзге түскен Ағынтай батыр командасы үздік атанды. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы.
Әзірге дәріміз осы. Аман сау болыңыздар.